Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Денсаулық Алланың бізге берген аманаты. Хадисте айтылғандай, адамдардың қадіріне жете бермейтін нығметтерінің бірі. Коронавирус індетінің қауіп-қатері күшейіп тұрған қазіргі уақытта сақтану, аурудың алдын алу барынша маңызды. Осы тұрғыда дәстүрлі медицинамен қатар пайғамбар медицинасы деген тағы бір жол бар. Оның артықшылығы неде? Аурудан қалай сақтануға болады? Ауырған жағдайда, үй жағдайында қалай емделеміз? Мінекей бүгін осы сауалдарға жауап іздейміз. Яғни бүгінгі тақырыбымыз вирустан қорғанудағы пайғамбар медицинасының артықшылығы деп аталады. Олай болса, хабарымыздың қонағымен таныстырып өтсек, Әл-Хиджама медицина орталығының басшысы, реабилитолог Бижан Маратұлы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уалейкум ассалам. Бижан, эфирімізге қош келдіңіз. Алғашқы өзіңізге қоятын сұрағымыз: Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, не себептен адам баласы қадіріне жете бермейтін екі нығмет бар, оның біреуі денсаулық деген? Осыны бір аша түссеңіз. Алла разы болсын. Баршаңызға ассаламу алейкум. Жалпы енді біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, бұл кісі тек қана уахи жеткізуші кісі. Бұл кісі ешқашан ойынан ешнәрсе айтпаған. Және де біз бір нәрсені анықтап алу керек. Мысалға, кез келген техника сатып алсаңыз, сіз iPhone ба, немесе кез келген техника сатып алсаңыз, оның өзімен бірге кішкентай болса да кітапшасы келеді. Соның кітапшасы арқылы сынып қалса, басқа болса, соған қарап жөндеп аласыз негізі. Ал енді Аллах тағала сүтпемізді жаратқаннан кейін біздің кітапшамыз негізі Құран кәрім. Біз негізі соған баса зер салуымыз керек. Ал енді сол Құран кәрімді бізге түсіндірген бұл сүйікті пайғамбарымыз ол кісінің қалай қолданды, қалай жасады және қалай жасауды бізге үйретті, сол бойынша алла бұйырса айтуға тырысамыз сіздерге. Енді біздің пайғамбарымыздың айтқан жаңа екі нәрсенің қадірін білмейді дегені, бұл бірінші уақыттың, өздеріңіз білесіздер, екінші денсаулықтың дейді. Себебі бұл екеуі жоғалтқаннан кейін қайтып келуі мүмкін емес нәрселер. Яғни сіз сіздің мықты-мықты сағаттар алуыңыз мүмкін, Rolex тағы басқа деген сияқты, бірақ сіз уақытыңыз кетсе, болды кетіп қалды, анау пойыз кетіп қалды деген әңгіме ғой. Дәл сол секілді сіз мықты-мықты дәрігерлерді сатып алуыңыз мүмкін, үлкен шетелде емделуіңіз мүмкін, бірақ сіз бір мәрте ауырғаннан кейін сіздің денсаулығыңыз бәрібір сол баяғы қалпындай болмайды. Әлбетте сіз жазыласыз, сауығасыз, бірақ бұрынғыдай емес. Басы ауырып балтырсыздамайтын адам жоқ дейді ғой қазақ. Әрбір адам ауырады, ол сынақ. Бірақ содан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтпақшы, әрбір аурудың емі бар дейді. Сол емін іздеу ниетімен осы эфирді, осы тақырыпты таңдап отырмыз. Келесі қойылатын сұрақ, Бижан, жалпы соңғы кездері иммундық жүйені күшейту керек, иммунитетті күшейту керек деген тақырыптар жиі айтылатын болды. Иммунитет ауылда жақсы, қалада нашар деп айталамыз ба? Әлде адамдардың бәріне тегіс иммундық жүйенің әлсіреу бір науқаны дейміз ба, кезеңі байқала ма? Қалай ойлайсыз? Нен себебінен әлсіреп жатыр, әлсіресе? Бұл енді бас кезекте бірде білесіздер ғой, ана бір қисаны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Иран елінен бір топ дәрігерлерді сыйға тартады да, біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келіп дәрігерлер айтады, осы біз сіздер патшалықтан сыйға берді, соны бір осында қызмет етуге келдік дейді ғой жалпы. Сонда ана кісілер бірнеше уақыт жүргеннен кейін біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады ғой, келіп бұл алланың елшісі бізге ешкім келіп жатқан жоқ дейді да, ауырып жатқан адам жоқ дейді да, біз не істейміз, не алып жүрік бұл жерде дейді ғой. Сонда жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзі, біз қарнымыз ашпай дастарханға отырмайтын және қарнымыз тоймай тұрып дастарханнан тұрып кететін қауымбыз дейді да. Жалпы енді осы кезде біздің бір түсінеріміз мынау тамақтану әдебі, бұны жаңағы мынау имам ғазалидің кітаптарында жақсы айтылады жалпы тамақтану әдебі. Сол секілді соны біз кейде осы бергі осы соңғы ғасырдағы адамдар соны негізі біз дұрыс істемейтін секілдіміз, яғни тамақтануды. Жақсы. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, қарап отырсақ, осыдан 14 ғасыр бұрын айтып кеткен нұсқаулар қазір ғылыми дәлелденіп жатыр. Бал дейміз, қара зере дейміз, енді қазір хабарымыздың
барысында осыларға жеке-жеке тоқталамыз. Ал әзірге бізге хабарласып отқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса, эфирге қосып пікірін тыңдасақ. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен ана Құран сүресіне ана коронавирусқа Фатиха сүресін оқуға бола ма екен? Қайта соның неделгі бола ма, соны білейін деп едім. Өте жақсы сұрақ. Алла разы болсын сізді. Бүкіл елімізді Алла коронавирустың індетінен сақтасын. Сұрақ естілді ма сізге? Иә, естілді. Яғни, қателеспесем, Фатиха сүресін оқып дем алуға бола ма деген сұрақ қой? Иә, иә. Иә, әлбетте. Жалпы негізі Құранның бүкілі шифа, Құранның бүкілін оқып дем алуға болады ол. Бірақ пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде Фатиханы ерекше атап өткен жерлері бар. Фатиханы мысалға жеті мәрте үрлеп, жаңағыдай оқып, содан кейін үрлеп дем салу, мысалға әсіресе мынау ата-ананың өзінің балаларына дем салуы. Жатар кезде ықылас Фатиха, иә, ықылас сүресі бар, фалақ сүресі бар, нас сүресін оқу, үстімізді сипа, осылардың бәрі ем емес пе, иә? Иә, иә. Жаңағы Айша анамыздан жеткен хадисте ғой, жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы Алла ханына жаңағы сіз айтқан сүрелерді оқып үрлеп қолы жететін бүкіл денесін сипат деген хадис бар. Айша анамыздан келген. Иә. Басқа да дұғаларды үйренем десе, мұсылман қорғаны кітапша бар, қандай жақсы, иә? Әлбетте. Барлық бетінде кез келген тақырыпты табуға болады. Келесі қойылатын сұрақ, біз ауыра қалған жағдайда бірден дәріге қарай ұмтыламыз ғой. Иә. Негізі осы әрекетіміз дұрыс па, әлде біз алдын ала бір қол жайып дұға жасап одан, яғни ұлы жаратушымыздан шипа тілеуіміз керек па? Осы кезде, ауырған кезде әрине адам өте қиын халде болады. Сондай кезде қандай нұсқаулар бересіз адамға? Өз өзін жоғалтып алмау үшін не істеу керек? Енді өте жақсы сұрақ. Бұл жалпы адам ауыра қалған кезде бірінші кезекте дұрыс диагноз қойылу керек. Себебі біз енді медицинаны оқыдық қой. Медицинадан бөлек жаңағы қазір отырып пайғамбар медицинасында оқыдық шетелде. Сонда бізде мынандай ұғым бар: дұрыс қойылған диагноз дұрыс жасалған ем деп. Бірінші кезекте сіз өзіңіз жаңағы дәріхана болсын, тағы да басқа емдер болсын, сіз өзіңіз ем қабылдамас бұрын сіздікі қандай ауру екенін анықтап дұрыс диагноз қойылып сосын барып емделген дұрыс болады. Ол үшін білікті мамандарға бару абзал. Жақсы. Осы өзіңіз басқарып отырған орталық қай жылы ашылды? Қазіргі уақытта күніне қанша адамға қызмет етіп жатсыздар? Осы жайлы қысқаша ғана айтсаңыз, одан кейін тақырыбымызға қайта ораламыз. Жақсы. Жалпы мен бұған дейін бокстан ұлттық құрамада ғылыми бейнесиналық топта еңбек еткен. Сол Рио олимпиадасынан кейін жалпы көптеген әлемде спортшылардың осы біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның медицинасын қолданады, оның ішіндегі жаңағы хижаманы қолданады өз көздерімізбен көргеннен кейін, сол биоолимпиадасынан кейін осы неге өзіміз сол бір ашпасқа деп 2016-ның сол 11-ші айларында бастап аштық. Қазір Сұлтан мешітінің бірінші қабатын ең бірінші. Қазір енді сол жерде бар мешітте, және Нұр Астана мешітінде бар. Осы жерде істеп жатырмыз. Шамамен осы уақытқа дейін 4 жылдың ішінде 100-ден аса шәкіртті оқыттық. Жақсы. Иә, соның бір 6-ауы өзінде істейді, бірақ соның шамамен бір күнде бір 20-25 адамдай қабылдаймыз. Енді өздеріңіз жасайтын емнің алғашқысы дейміз бе екен, негізгісі ол хиджама, қан алдыру. Осы қан алдырудың маңызы жайлы айтып өтсеңіз. Иә, жалпы бұл біздің пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам, біз негізі көпшілігіміз білеміз, бұл намаз деп айтқанда миғраж оқиғасы есімізге түседі көбіміздің. Яғни сол кезде парыз болғаны осы бес уақыттың. Бірақ екінші бір нәрсе бар, осы миғраж оқиғасында Анас ибн Маликтен жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көкке көтерілген кезде әр көкте періштелер уа Мұхаммад хижама жасап және үмбетіңе бұйыр деген осындай нелерді айтты деген хадис бар. Дәл сол осы секілді екінші бір хадисінде Жәбірәйіл алейхиссалам айтты деген секілді осындай миғраж оқиғасынан кейін
біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы емді қолданған және бұны сүннет қылып бекіткен. Бірақ бұған дейін де бүкіл пайғамбарлар бұл емді жасатқанын біз есте сақтауымыз керек. Жалпы енді хиджаман айтып жатады ғой, көбіне мынау қазір қанның қоюланып қалуы, тромбтар деген алдыңғы шепке шықты ғой осы мәселелер. Хиджама осы қанды сұйылтады дейді. Енді хиджамаға тек қана ауырған жағдайда бару керек пе, әлде алдын ала профилактика үшін, ем үшін баруға бола ма? Немесе кімдердің әзірге баруына болмайды? Осын бір аражығын ажырат берсеңіз. Иә, әлбетте, бұл хиджама жалпы біз мынандай нәрсені неғылуымыз керек. Сіз хиджама сөзсіз кері әсері жоқ ем. Бірақ сіз бұны білікті маманға істетуіңіз керек. Оқыған білімді етіне. Мынау кесіп банкі қойып қан алғанның бәрі бұл хиджам емес негізінде. Себебі хиджама дегенде пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бір хадисінде былай деп келеді. Аллах тағала ауруды жаратты және оның шипасын да жаратты. Ауруға ем дөп түссе оған шипа болады деген хадисі бар. Яғни осы жерде дөп түссе дегені, мысалы хиджаманың өзінде 200-ден астам нүкте бар, оның әрқайсының өзінің бір мақсаттары бар. Мысалға өкпесі ауырған кезде бір нүктелер, жүрегі ауырғанда бір нүктелер, аяғының варикозы болса басқа нүкте деген секілді. Бірақ осылардың орнын ауыстырмау үшін білім керек. Білім керек. Бірақ жаңағы сіздің сұрағыңыздағы тромбтар деген кезде, бұл жерде біз адам ағзасындағы қан жүйесін білуіміз керек. Бұл жерде мынандай нәрсе, қараңыз, қан дегенде қан ол тек қана артерия венада болмайды. Ол артерия венадағы тек қана жартысы ғана. Енді жарты бөлігі қайда дегенде, бұл біздің ағзамызда резерв болады, резерв, яғни периферия қан жүйесі болады. Бұл кәдімгі майда қыл тамырлар, мынау ет пен тері арасындағы, мынау тіндердің арасындағы қандар, олар бір тек қана оқыс жағдай болса, мысалға айталық, әйел адам босанған кезде қан жоғалтып алады, сол секілді жол апаты болсын, тағы басқа, сондай бір экстренный жағдай кезде адамның ағзасын өмірін сақтау үшін көмекке келетін қандар бұлар. Хиджама кезінде осы резервтегі қандар алынады, яғни артерия венадағы қанға жақындамайды бұл жерде. Енді бұл жерде хиджамада алынатын қандар басқа кезде жұмыс істемейтінін ескерсек, бұлар уақыт өте ескереді. Және бойына түрлі, мысалы жаңағы бас жағында айтқандай, біз дұрыс ішпеген тамақ, экологиясы болсын, шуы болсын, содан келген шлактар жалпы осылардың бойына жиналатынға бейім болып келеді. Және де мысалға көп адамдардың қай жерінде қозғалыс аз болса, сол жерлерінде негізі басым көпшілік ауыратында сол. Жаңа 200-ге тарта нүкте бар деп кеттіңіз ғой, 200-ге тарта нүкте бар адамның бойында. Яғни бір арқасына шаншу қадалып жүрген кісі болса, оған басқа ем, енді бір қолая қақсап жүрген кісі болса, оған басқа ем болып тұр ғой, сонда басқа тосқындарына қойылып тұр ғой. Жақсы. Одан кейін мына қан алдырудан кейін адам қалай күтіну керек? Жалпы қан алдырудан кейін ыстық шай ішу керек деп жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Жалпы енді жалпы адам бір нәрсені ұғу керек. Біз хиджама істелінген кезде мына терінің өзі үш қабаттан тұрады. Мысалға бірінші қабаты эпидермис, дерма, одан кейін май қабаты дейді ғой. Яғни хиджама кезінде мынау тек қана бірінші эпидермис қабатын ғана кішігірім жырып кеткендей ғана жарақат болады және ол жерде шрам болмайды. Бітеліп кетеді ғой, Және жазылу ұзақтығы бір аптадан ұзақ емес, көп жағдайда 2-3 күнде орны білінбей жабылып кетеді. Кәдімгі сіз мысалға анау талдың арасында анау не қылып кетеді ғой, бір шыбықтар ше, жүріп кетеді ғой, бір сондай жарақат қой шамамен. Және содан кейін біз бір нәрсені ескеруіміз керек, адамның терісінде қандай да бір жарақат болған кезде ол ішкі температура мен сыртқы температураны уақытша реттемейді. Сол себептен де адамның жаңағы жаурап қалмау, салқын суға шомылмау деген сияқты, немесе жаңағыдай моншаға деген сияқты ондай жағдайды бір 2-3 күнге бармауға біз айтамыз, сондай бір сақтық шараларды. Ал енді шай жағы болатын болса, ол енді шайдан енді жағдайыңыз келіп жатса, сондай жақсы шайлар ішкен жақсы. Мысалға жақсы зәнжабіл шайын ішсеңіз болады.
Жақсы, енді мына хиджама тақырыбына, жалпы пайғамбар медицинасы тақырыбына қызығушылық танытып жатқан біздің көрермендеріміз өте көп. Соның тағы біреуіне кезек берейік. Тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде. Қандай сұрағыңыз бар? Қосылу мүмкін болмады, бірақ қан қысымы бар адамдарға хиджама жасауға бола ма деген сұрақты қойғысы келген екен көрерменіміз. Осыған бір жауап бере берсеңіз болады. Әрине, ол кісілерге жалпы хиджама жасалыну керек негізі. Бірақ бұл жерде бір нәрсені ескеру керек. Мынандай кризис уақыты дейді де, қатты мысалға 200-ден жоғары сондай бір инсультке, инфарктке жақын болады сондай бір. Сондай кездерде емес. Яғни қатты асқынып тұрған кезде емес. Жалпы қан қысымымен ауырып, сол анау жылдар бойы ауырып жүрген адамдарға негізі жасалған кезде емделіп кетіп жатқандар өте көп. Себебі біздің кардиолог әріптестер ол кісілерге дәрілер береді, ол дәрілерін уақытында қабылдап отыру керек. Бірақ біз шындығында жақсы түсінеміз, ол дәрілер оны емдемейді, тек қана уақытша жәрдемдесіп тұрғаны. Өте жақсы. Келесі қойылатын сұрақ, мына үй жағдайында, біз енді үй жағдайында емделетін емнің түрлеріне көшсек, олар бал, қара зере, бірінен соң бірін айтып солай өтсек. Алдымен балға тоқталсақ, қазіргі уақытта енді мынау әлеуметтік желінің де қарқынды дамып тұрған уақыты ғой. Енді қазіргі уақытта тезірек үйреніп алып, тезірек елге айтқысы келіп тұратын жандар да аз емес. Солардың бір парасын енді көріп жүрміз. Осы медті біреу айтады, жылы суға салып ішу керек екен дейді, біреу өзін ішу керек екен дейді, біреу шайдан кейін, біреу шайға дейін дейді. Осы сияқты нұсқаулар өте көп. Соны өзіміз сияқты білікті дәрігерден сұрап анық қанығын білсек деп едік. Балдың қандай пайдасы бар, қалай ішкен дұрыс үй жағдайында, осыны айтсаңыз. Жалпы енді бал өте жақсы. Бұл бал туралы өздеріңіз білетіндей Аллах тағала Құранда бізге баяндап кеткен, бұл араның жаңа қарында бізге ем бар екенін туралы, ода ешқандай күмән болмау керек сіздерде. Енді бұның қабылдау жағында келгенде, мысалға бізде қазақта сөз бар ғой, бал асқазанның ең жақсы досы деген. Жалпы асқазанда жаңағыдай түрлі бір гастриті бар адамдар, мысалға жаңағыдай суға араластырып, немесе өзінде жаңағыдай ауызға салып жесе өте пайдалы. Енді біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл балды жылы суға араластырып ішкен екен деген мәліметтер бар. Жалпы енді балдың бір нәрсесін ескеру керек. Бал суға араласқан кезде ол 40 градустан жоғары болмау керек су. Яғни айтқанда, қазақта қан жылы деген сөз бар. Баяғыда аталарымыз ана суды қан жылы қып алып кел деп айтып жататын еді ғой. Ойда қан жылы дегенде мынау қанның температурасы 36-та 6 болса, сүйеміздің сондай температурадағы суға бал өзінің қабілетін жоғалтпайды, және егер одан жоғары болатын болса, яғни 40 градустан жоғары болатын болса, бал өзінің қабілетін жоғалтып қояды екен. Яғни ыстық шайға салғаннан сізден балдан пайдасын алмай қаласыз. Дәл сол секілді жаңағыда қан жылы суға ішкен кезде ол адамның қан ішкен кезде асқазанында қанға сіңу жылдамдығы өте жоғары. Неге десеңіз, егер сіз салқын сумен ішетін болсаңыз, ол асқазаныңызға түскен салқын суда сіздің ағзаңыз жылытып, қанның температурасындай содан кейін барып сіңіреді. Ал егер сіз ыстық шай ішетін болсаңыз, дәл сол секілді бірінші оны суытып, содан кейін барып сіздің ағзаңыз сіңіреді. Яғни айтқанда, одан да сіз дайындап, соның сол температурада берген абзал болады. Өте жақсы. Алла тағала Құран-ы Кәрімде соң әртүрлі өсімдіктен жеде Раббыңның қолайластырған жолына түс. Араның қарындарынан түрлі түсте бал шығады, онда адам баласы үшін шипа бар. Шынында мұнда да ойлайтын қауым үшін әлбетте ғибрат бар деп келеді ғой. Енді осы хабарға дайындалатын кезде мынау ғаламтор желісінен балдың қан тамырлар жүйесіне, ас қорыту, демікпе, асқазанның ойық жарасы сияқты аурулардан сауықтыратыны жайлы айтылған. Енді сізге қойылатын сұрақ, бал иммунитетті күшейте ме? Және балды тамаққа дейін ішу керек пе? Тамақтан кейін ішкен дұрыс па? Қалай көресіз? Жалпы енді жаңағы ашқарынға сумен араластырып ішсеңіз сол абзалдырақ болады деп ойлаймын. Себебі мынау біз енді
медицинаның атасы бар ғой, Ибн Сина. Ол кісінің бір сөзінде, егер жастық шағыңды сақтап қалғың келсе, балды жиі же деп айтқан ба, ол кісі. Сондықтан бұл балдың несі, бұл жалпы әйел болсын, ер болсын, адамның денесіне көптеген күш қуат береді. Мысалға біз айтамыз да, адамдар сәл әлсіреп қалса, ойбай сен жаңа ғана біз халық көп үйренген глюкозаға аскорбинге қосып салып жатады ғой тамырдан, яғни глюкоза немесе қант қосып деген сияқты. Ал енді сіз білсеңіз, балдың энергетикалық көлемі аналармен салыстырғанда өте жоғары. Яғни глюкоза мен сахарозамен салыстырғанда өте жоғары, және бұның калориялық несі сіздің ағзаңыз былай семіртуге ондай несі жоқ. Жақсы. Себебі бал бірден бір мынау диабет ауруымен ауырған адамдарға өзінің жаңағы тәттіге деген несін, рахатын басатын бірден бір несі ғой. Өте жақсы, Алла разы болсын. Мына Мұқағали Мақатаев атамыз айтқан ғой, дін ғылымның атасы, дін ғылымның анасы деп. Енді Құран сол ғылымның атасы анасы болып тұрған уақытта, әлбетте онда айтылған нұсқаулықтардан бізге пайда орасан, бірақ кейде соны ескере бермейміз. Тек осы бір ауру таралған кезде, аурудың қаупі күшейген кезде қайтадан оянып жатырмыз. Тағы бір хабарласқан телекөрмен бар, тыңдайық. Ассалаумағалейкум, қандай сұрағыңыз бар? Тыңдап тұрмыз, қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Мен өткен сенбі күні қаналдырға дедім да, содан кейін тағы бір жеттен кейін кеп алдырсаңыз болады деген еді да. Бұл қанды алдырып жаңағыдай қинжама жасағаннан кейін үш рет жасайды деген да, сондайды. Сол сұрақты сұрайын дегенім ғой. Жақсы, жақсы. Бір доғдырға барған ем бүгін. Жақсы, Алла разы болсын. Өте жақсы сұрақ. Енді қан алдырудың өзі енді азда болса енді ақылы ғой. Сол себептен оның жиілігі қандай болған дұрыс жалпы қарапайым халық үшін, осын айтсаңыз. Сосын интернетке тағы бір сұрақ келіп отыр. Сұрағым, мойын остеохондрозына хиджама бола ма дейді. Осы екі сұрақ қатарына қойғымыз келіп отыр. Бірінші сұраққа келетін болсақ, жалпы сіздіге хиджама жасаған кісі, ол кісінің біліктілігі туралы алғашқысы сұрап алғаныңыз абзал болады. Себебі бұған дәлел біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хиджама істеткен кезде Анас ибн Маликтен жеткен хадисті былай дейді. Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Анасты шақырады, Әбу Тайба деген кісіні шақыруын айтады. Яғни Әбу Тайба деген кісі жаңағы қан алатын кісі болады. Сонда Әбу Тайбаға келген кезде, сенің біліктілігің қаншалықты, қанша уақыттан бері айналып жүрсің деген сияқты сондай сұрақтар қойылғаны туралы айтылады. Және хиджама істеткеннен кейін ол кісіге 2 сот мөлшерінде дейді, яғни шамамен ғалымдардың айтуы бойынша 9 кило бидайдың дейді, 9 кило бидайдың көлемінде еңбек ақысын берді дейді. Және ол кісінің иелеріне дейді, себебі Әбу Тайба ол кезде құл еді дейді да. Сол кісінің иелеріне мына Әбу Тайбаға жеңілдік жасаңдар дейді, себебі құлдың тапқан табысынан белгілі бір мөлшерін иесі алып қоятын болған, яғни оны өзі шешетін болған. Сол себептен жеңілдік жасаңдар деген осындай бір хадис бар. Сонда біз ескеретін нәрсе, сіз кез келген адамға алдырмауыңыз керек, және барып сұраған абзал болады. Себебі жиілігі қандай болу керек? Жиілігі иә, енді жиілігі жаңа жоғарыда айтқандай диагнозге байланысты. Диагнозге байланысты. Ол енді сол кісі қарап өзі шешкені дұрыс болады. Қазір мен бүйтіп айтсам, ол профилактика үшін жылына қанша рет қан алдырып тұрған дұрыс, соны айтыңызшы. Профилактика үшін жылына қанша рет қан алдырған дұрыс, маман ретінде сіз айтасыз? Иә, жалпы енді Ибн Сина бұл туралы жазады өзінің несіне, кітабында. Ибн Сина айтады, күзде көктемде алдырған абзал дейді да. Жақсы, жақсы. Иә, келесі сұраққа, жаңағы мойын остеохондрозына хиджама бола ма дейді. Иә, болады әрине. Сондай ақ Бижан, қазіргі уақытта мына халық арасында хистал хинди деген дәрі дәрмекті қолданудың жиілігі артып бара жатқан секілді. Біреулер түтіндетіп қолдануға болады дейді, біреулер ішуге болады дейді. Осыны айтып берсеңіз, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям медицинасындағы бар ем ба бұл, және оның пайдасы қандай? Жалпы хистал хинди туралы
Рұқсат болса мен жаңа анау жоғарыда бір ойым басында қалып кетті да, соны жақсы айтыңыз. Ойымды аяқтай жіберсем иә, кешіріңіз. Жаңағы Ибн Синаны айттым ғой, жылына екі мезгіл деп айттым иә. Енді қазіргі ғалымдар бар ғой, енді қазіргі ғалымдар, осы пижама саласындағы ғалымдар, бұлар айтады Ибн Синаның уақытындағы адамның ішек жемегі, ауа райы, адамның қимыл қозғалысы басқа еді дейді да. Яғни ол жерде қанның жаңа ескіру қабілеті төменеді дейді. Қазіргі жағдайда дейді 3-4 айда бір алдырған абзал деген мен айтып отыр ғой пікірді. Жақсы, түсінікті. Қазір анау фит әхинди туралы жалпы Бұхариде келген хадис бар, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хижама істетіңдер және фит әхинди қолданыңдар деген нені айтады. Енді фит әхинди туралы жалпы бұл мынау Үндістан, жаңағы Қытай, жалпы мынау Гималай елдерінде өсетін шөптің тамыры да, бұл бұл өзі негізі екі түрлі болады. Хис әл-Хинди деген сол жаңағы мен айтқан. Енді Хис әл-Бахри дегені бар. Бұл Хис әл-Бахри көп жағдайда теңізде өседі, теңіздің жаңағы түбінде өседі. Яғни бұл екеуінің айырмашылығы Хис әл-Хинди шөбі өзінің табиғатында ащы болып келеді да, ал Хис әл-Бахри ондай болмайды, яғни адамның қолданғанына жайлы болады. Енді жаңағы мысалға қандай жағдайларда ішеді енді бұны қысқаша ғана тоқталсаңыз, өйткені телефон сұрақтары өте көп. Жақсы түсіндім. Жалпы қисалтенде бұл өкпе ауруы болған кезінде жаңағыдай түсетіп демін қолдануға болады, осы ангина кезінде деген сияқты. Екінші, оны ішке қабылдауға болады. Қазір оны ішке қабылдауға мынау капсула түрінде сондай бір ішуге болады дейсіз ғой, түрлі нелер бар. Иә, болады. Жақсы, алла разы болсын. Құрметті телекөрермендер, қара зере туралы хабарымыздың кейінгі бөлігінде айтамыз. Дәл қазір тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен сұрағым жаңағы хиджама. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз ба? Мен сұрағым жаңағы врачқа гемоглобинім 80. Хиджама алуға бола ма гемоглобин төмен болған кезде? Сұрағым сол еді. И жаңадан босанған әйел гемоглобині 80 и хиджама алуға бола ма? Жақсы, алла разы болсын. Келесі бір сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қысқа нұсқа қойсаңыз. Алло. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Менің осындай бір сұрағым бар еді. Менде почкам ауырады, хроническая почта недостаточность дейді, үшінші төртінші стадия. Сол енді ойлап едім, сол мен хиджам алсам бір пайдалы керек витаминдерім азайып кетпей ме екен қанда? Сонымен гемоглобин түсіп кетіп қиналып қалмайын ба екен? Жақсы, рахмет сіздерге, алла сіздерге шипа берсін, алла шипасын берсін дейміз. Енді осы сұрақты дәрігерімізге қояйық. Бижан, сөз кезегі өзіңізде. Бірінші сұрақ бойынша апайымызға жалпы негізі хиджама істеуге болады, бірақ оның тәртіптері бар. Мысалы әйел адамдарда қалыпты жағдайда 120 және 140 болу керек қой гемоглобин. Егер ол кісі босанған жағдайы болса, ол кісіге мейлінше қазір бірінші гемоглобинін жоғарылатып содан кейін барып келген дұрыс дейсіз ғой. Жақсы, келесі сұраққа байланысты жауап беріңіз. Екінші сұраққа ол кісіге де істеуге болады, бірақ ол кісіні бірінші көру керек, тексеріп содан кейін барып істеген дұрыс деп ойлаймын. Бижан, енді осы ретте қан алдыру қандай жағдайларда болмайды, соны бір санап алып өтіңізші. Иә, мен де айтып кетейін деп біріншіден екіншіден деп санап алып өтіңізші. Иә, бірінші кезекте бұл пижама мынау рактың өзі соңғы стадияларында болған адамдар болады ғой. Ол кісілерді біз қазір жасап жатқан жоқпыз. Содан кейін мынау психикалық қатты ауытқулары бар адамдарға біз істеп жатқан жоқпыз. Содан кейін мынау қанның тоқтамай қалады, мынау гемофилия деген аурулар бар ма мысалға, сол секілді ауруларда өте сондай байқап сол науқастың жеке жағдайына байланысты, бірақ көп жағдайда жасалмайды. Себебі ол кісілерде қанның тоқтауы, қанның ұюы деген сол жағдайлар не бар да, проблема бар. Бір сондай бір санаулы ғана нелер бар, бірақ көп жағдайда басым көпшілігінде істелінеді. Сонда да адамның жеке ерекшелігіне байланысты.
Жақсы. Енді бізге түсіп жатқан сұрақтар өте көп. Сол себептен соларды бір топтастырып сізге бір қойсам, қысқаша ғана жауап берсеңіз, иә? Сәлеметсіз бе? Біздерге оқуға бола ма бұл кісіден депті. Сіз туралы айтып жатыр ғой. Егер болатын болса, дәл қазіргі сәтте қалай дейді? Қызылорда қаласынан екен. Бола ма оқуға? Болады оқуға. Мхм. Сертификат бересіздер ме? Қанша уақыт оқытасыздар жалпы? Жалпы оқудың деңгейлері бар. Бірінші. Жақсы. Бізге хабарласын иншалла. Жақсы, жақсы. Келесі қойылатын сұрақ, балды кішкентай балаларға қанша жастан бастап ішсе болады дейді. Жалпы негізі мен ойымша, тамақ шаладын жағдайға жеткеннен бастап, аздап-аздап беруге болады. Бижан мырза, қазіргі уақытта халық арасында қара зере, тмин деген атпен белгілі болған осы өсімдік майының пайдасы туралы айтып берсеңіз. Бұл қандай ауруларға ем? Жалпы енді қара зере туралы біздің пайғамбарымыздың өлімнен бастатын барлығына шифа деген ғой жалпы. Бірақ енді бұл қара зеренің сорттары болады және өндіретін жердердің жаңағы технологиясына байланысты әртүрлі болады. Жалпы енді қара зере көптеген мақталған ем, бұны мысалға буын аурулары кезінде буынға жағуға да болады, немесе таңертең ашқарынға бір шай қасығын қабылдауға болады деген секілді. Сондай бір түрлі өзінің рецептері бар, әртүрлі ауру кезінде әртүрлі жағуға болады, қабылдауға. Бірақ көптеген ауруларға өзінің пайдасы болатын болып тұр ғой. Әлбетте, әлбетте. Даже негізі мынау рак кезінде де қабылдап сауығып өзінің жағдайы әлдеқайда жақсарған кісілерді білемін мен. Иә, иә. Яғни осы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям медицинасында айтылған қара зерені, тмінді жиі қолданып жүргеніміз дұрыс, дұрыс па? Бұл иммундық жүйені көтеруге қаншалықты септігін тигізеді? Өте қатты күшті, қатты жәрдемдеседі. Және бұны мейлінше жаңағыдай өзіміздің жаңағы отандық өнімдерді алсаңыздар сол жақсырақ па деймін. Себебі ол осы елде өндіріледі және сізге кәдімгідей не болып келеді, свежий болып келеді деген әңгіме бар ғой. Иә, иә. Жақсы. Қазіргі уақытта енді қара зере көп жерлерде сатылады. Сол себептен оған бір қол жетімсіз дүние емес, тек қана сіздердің осы нұсқаулықтарыңызбен адам баласы ішіп отырса, яғни өзіне көп пайдаланатын болып тұр ғой. Жалпы ислам медицинасы деп жатырмыз. Қысқаша ақпарат беріп өтсек, сонау 8-ші ғасырдың өзінде дейді, ислам мәдениетінің бесігі саналған Испаниядағы Кордова қаласының өзінде 50-ге жуық аурухана болған дейді. Сол кездің өзінде 1400-ге Ана фоткамның батареясы отырып отыр да. Сол кездің өзінде 1400-ге жуық дәрінің жаңа сипаттамасы табылған екен, көзге алғашқы ота жасалған дейді. Осыдан ақ ислам медицинасының қандай артықшылығын біз байқай аламыз. Енді мына күнделікті үй жағдайында бізге тағы қол жетімді дүниелердің бірі ол зәмзәм және құрма. Осы екеуінің қазіргі уақытта иммундық жүйемізді көтеруге тигізетін ықпалын айтып өтсеңіз, вирустан қорғануға бұл ықпал бола ала ма? Жалпы зәмзәм бұл пайғамбарымыз сәлем айтады, зәмзәмді қандай мақсатпен ішсеңіздер, сондай мақсатта болады. Яғни сіздің қарныңызды ашып ішсе, сіз зәмзәмді ішсеңіз, қарныңыз тояды. Яғни біз Алладан шипа сұрап ішсеңіз, оған міндетті түрде шипа болады. Ода күмән жоқ. Күмән болмау керек. Енді зәмзәм оның бір басқа сулардан ерекшелігі өте көп, оны сіздер жалпы негізі білесіздер. Енді мына құрмада сол секілді, сол құрмалардың ішіндегі қатты мақталғаны бұл әжуа құрмасы, өзіңіз білесіз. Яғни біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде айтады, егер әжуа құрмасының 7 талын кімде кім таңертең жейтін болса, оны ешқандай у да ешқандай ауру да ала алмайды дейді. Сол секілді құрманың жалпы мынау ауыз бекіткен кезде де құрманы бірінші жеудің қасиеті ол адамға ең керекті микро макро витаминдердің дәл сол кездегі беретін өсімдіктердің бірі. Жақсы. Сондай ақ бізге тағы да өте көп сұрақтар түсіп жатыр, соның бір екеуін оқып кетсем. Жалпы былай айтылып жатқан емнің көп түрін қолданып жүрген сияқтымын, бірақ
ем қонбай жатқан сияқты дейді. Енді сабыр, бұл кісіге сабыр енді етіңіз деп айтқымыз келеді. Және сізден сұрағымыз келгені, бұл кісі айтады, қандай дұғаларды оқыған дұрыс дейді. Е, жалпы. Жалпы, енді дұға, дұға дегенде, бірінші кезекте сізде мынау шын жүректен Алладан сұрау керек болады. Дұға, дұғаны тек қана тілдік неде оқымай, оны шынайы жүрекпен оқылған сол дұрыс болады. Содан кейін жаңа Фатиханы оқсаңыз да, Аятул Курсіні оқсаңыз да, Ықыласты оқсаңыз да, бұның бәріне шифа бар. Мысалға, егер шамаңыз жетсе, жаңағы Ясинді оқыңыз, егер тосын Ясинді тыңдаңыз деген секілді. Сондай бір көптеген әдістері бар. Бұл мынау Рухия деген кітаптары бар жалпы. Сол кітаптарды оқып, соның ішінен қарасаңыздар болады, немесе мынау мұсылман қорғанында жақсы жазылған. Өте жақсы. Бейжан, сондай-ақ енді хабарымыздың аяқталуына өте аз уақыт қалып жатыр. Енді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям медицинасының тағы да біз қандай түрлерін айтып үлгере алмадық. Осыларға бір тоқталып өтсеңіз. Мәселен, жаңағы сүлік қоюды айтып жатады. Осылардың бір маңыздылығына тоқтала отырсаңыз. Иә, мен қазір осы 4 жылдан бері осы Әл-Хиджама альтернативті медицина деген кітап жазып біттім. Алла бұйырса жарыққа шығады сол кітап. Сол кітапта жалпы мен жаңағы көптеген мәліметтер іздегенде сүлік туралы хадистер таппадым. Шынымды айтам, мүмкін мен таппаған шығармын. Бірақ ол туралы ешқандай ақпарат айта алмайды екенмін. Жалпы сүлік енді былай медицина жағынан алатын болсақ, кәдімгі не ғой, геруда терапия, ол да жақсы. Бірақ сүліктің фабрикада арнайы өсірілген одноразовый стерилдісін қолданған дұрыс болады. Мына жабайы табиғаттан алған мынау олар жарамайды адамға. Ал арақ шақтырушы, арақ шақтыруды да айтып жатады ғой. Иә, оның да шақтыратын жерлері бар да, оның өзінде оның нүктелері бар дейсіз ғой, бағана хиджама секілді. Иә, иә. Иә, онда білікті адамға барған абзал болады, білікті адамға. Жақсы. Енді осы саламен айналысып жүргеніңізге біраз жылдың жүзі болған екен, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям медицинасының тағы біз айтпай кеткен қандай түрлері бар? Осыларды айтып отырсаңыз. Иә. Жалпы біз негізі әр қайсының бір жаңағыдай беткей айтуға әрекет жасадық, себебі уақыт өте тығыз, бірақ сонда да сіздерге өздеріңіз мысалға мынау рухия мәселесіне қаттырақ көңіл бөлсеңіздер деймін да. Себебі мен бұрын реанимацияда істеп жүргенде көп адамдарда мынандай бір қателіктер болатын еді. Бірінші кезекте біз көптеген жаңағыдай фармакологияны қолданасың, тағы басқаны, бірақ аяқ жағында адамда уже болады, сіз салатын дәрілеріңіз бәрін салып біттіңіз деген сияқты. Одан кейін айтасың да жаңағы шарасыз бір күй кешетін кез ғой. Иә. Сондай кезде анау молданы шақырып бір дем салып жібересіздер ма деген сияқты әңгіме ғой сол. Біз қарасаңыз, негізі соны ең бірінші бастау керек еді, жаңағы дем салу, рухия, жаңағы егер ол кісінің ата анасы бар болса, сол кісілерге дем салдыру деген сияқты. Соның барлығын негізі біз толыққанды жасамай жатқан секілдіміз. Себебі біздің сүйікті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям таңертеңгі таң намазынан кейін оқыған жаңағы нелері бар, қорғаныс дұғалары бар. Яғни сол күн батқанға дейін ешқандай зиян тигізбейтініне айтқан. Және дәл сол күнде кешке жақын оқитын қорғаныс дұғалары бар, ол таң атқанға дейін ешкім сізге зиян тигізе алмайтын секілді. Осы секілді көптеген қорғаныс дұғалары бар. Мысалы, осыларды біз оқып жүрсек, иншалла, және жүрекпен оқып жүрсек, бізге ешқандай зиян тимейді. Құрметті бауырлар, сіздер түсініңіздер, мына COVID, иә, дұрыс, бұдан қорғану керек, бірақ сіздер бұдан үрейленсеңіздер, бұдан екі есе иммунитетіңіз де әлсірейді, және жақындарыңыз да зиян шегеді, және өзіңіз де зиян шегесіз. Себебі COVID-ке қазір дәрі жоқ екенін білесіздер, оған қарсы тұратын жалғыз дәрі ол сіздің иммунитетіңіз. Иә, сол себептен иммунитетті күшейтетін осы өзіңіз айтқан нұсқаулықтарға ерсек, сол дұрыс болады дейсіз ғой. Жалпы сондай-ақ мына қазіргі уақытта үйде мына сарымсақ жеу, суды көп ішіп жүру, жылы су ішіп жүру дегенді көп естейміз. Осы қаншалықты мына COVID-пен күресуге өзінің септігін тигізеді? Осыған да бір дәрігер ретінде пікіріңізді айтсаңыз. Жалпы сарымсақ туралы
hadiste de айтылған ғой, бұда жалпы мына инфекциялық нелерге өте қарсы тұратын, бұл айтқанда табиғи антибиотиктердің бірі, бұл сарымсақты жиі қолданған абзал болады. Және де суды көп ішуге келетін болсақ, оны қанды табиғи сұйылтатын ең жеңіл жолы бұл суды ұрттап-ұрттап көп мөлшерде ішу. Яғни бір күнде бір адам бір 4 литрге жуық ішсе, ол адамның қаны сұйық болады. Және де суды ішудің әдебіне келсек, бұл біздің сүйікті пайғамбарымыз алейхи салам отырып, асықпай арасында демалып, ұрттап ішу қалай үйретсе, солай ішкен дұрыс болады. Себебі сондай кезде сіздің қаныңызға сіңеді. Ал егер сіз локыт кірді 1 литрді бірақ ішетін болсаңыз, ол көп жағдайда барасызда пайдаға аспай қалады дейсіз ғой жалпы. Содан кейін бағана эфир барысында айтылған көптеген адам ағзасындағы жаңағы давление дейміз ғой, жаңа қан қысымы, бас ауруы, әртүрлі аурулар дұрыс тамақтанбауға да байланысты туындап отыруы мүмкін ғой. Себебі қазір енді бұл нәрсе әрине ауыр, көптеген адамдар жақындарын жоғалтты, бірақ мен кейде ойлаймын да осының да бір қайыры бар шығар деймін да. Себебі көп адамдар құндылықтар өзгерді да, адамда ненің құнды ненің құнды емес, әсіресе тамаққа да байланысты, жаңағыдай газды сусындар, жаңағы алкоголь болсын тағы басқа болсын, соның зиян екенін, оның ешқандай пайдасы жоқ екенін адамдар түсінді да бір жағынан. Себебі өлімнің хақ екенін білесіңдер, өлім ол келеді, бірақ сол өлімге сіз қандай жағдайда кетесіз сол маңызды болып тұр ғой. Яғни соңғы деміңіз қалай кетеді сол маңызды. Бұл осыған дейін мәселен жаңағы газды сусындарға деген сұраныс көп болса, қазір өзіміздің қымызға, шұбатқа яғни сұраныстар ерекше артып отыр. Бұл да қуанатын жағдай. Алла разы болсын сізге, еңбегіңізге алла береке берсін. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде эфирде қонақта болған Әл-Хиджама медицина орталығының басшысы Бижан Маратұлы. Алла тағала Құран-ы Кәрімде өз өздеріңді өлтірмеңдер, өз өздеріңді қауіп қатерге тікпеңдер деген. Егер де біз қазіргі уақытта осы аурудан сақтанбайтын болсақ, біз өз өзімізді қауіп-қатерге тіккенмен бірдей болады екенбіз. Сол себептен бүгінгі бағдарламада айтылған кеңестерге құлақ түре жүріңіз. Құрметті телекөрермендер, құрметті қазақ халқы, ауырып жатқандарыңызға Алла тағала шипа берсін. Алла тағала денсаулық сыйлағандарыңыз барынша сақтаныңыздар. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.